Каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Осы сухариктерді қолданбағандарыңыз жөн. Құрамында глутамат натрия бар, глюкоза бар, мука пшеничная, дәмдеуіштер өте көп, күмәнді болып есептеледі. Балаңыздың денсаулығына өте зиян. Ауырмаңыздар, тек пайдалы тағамдарды жеуге тырысыңыздар. Пайдалы ақпаратпен бөліскеніме сенеді деп үміттенемін. Құрамдарын оқыңыздар, бірақ пайдаланбағандарыңыз жөн. Негізі бұл заттардың құрамында өте қажетсіз заттар көп. Дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық болсын. Осы қазақ каналының контентін дамытуға қолдаңыздар, лайк басыңыздар, тіркеліңіздер.